Сапалы ауызсу мен кәріз жүйесінің жоқтығы, электр желілерінің тозуы Алатау ауданында көпшілікті алаңдатқан мәселе көп. Қордаланған түйткілдің түйінін тарқату үшін бүгін Алматы әкімі Ерболат Досаев аудан жұртымен арнайы кездесті. Ол жұмыс жоспары аясында қала халқының өмір сүру деңгейін жақсартудың басым бағыттарын қарастырды. Лағат Арғын толықтырып айтады. Қала әкімі ауыз су мен кәріз мәселесін бірінші орынға қойды. Мәселен, аудандағы 6 шағын елді мекен әлі күнге дейін орталықтандырылған су мен канализация жүйесіне қосылмаған. Оған басты себеп мердігер ұйым жұмысын бастап, кейіннен оны аяқсыз қалдырған. Сол себепті бұдан былай 5 шағын аудандағы су мен жабдықтау және кәріз объектілері қала балансына алынады, деді әкім. Рахат, Мәдениет және Теректі шағын аудандарының электр желілеріне қатысты проблемалар бар. Желілердің көбісі электр энергетикасы саласындағы нормативтік техникалық құжаттардың талаптарын сақтамай салынған. Қазіргі уақытта Теректі шағын ауданда ауыстыру ішінара басталды. Оны жылдың соңына дейін аяқтаймыз. Сондай-ақ Алғабас шағын аудандағы электр желілерін ауыстыруды бастадық. Қала әкімі үшінші мәселені әлеуметтік инфрақұрылыммен қамтамасыз етуге арнады. Қазір аудандағы мектептерде 19600 балаға орын тапшы. Кесірінен сыныптарда оқушы саны көп. Осы мәселені шешу үшін өткен жылы 8 заманауи білім мекемесінің құрылысы басталған. Оның 5-еуі осы Алатауға тиесілі. Одан бөлек балабақша мәселесі де өзекті. 1 мен 6 жас аралығындағы 6000 бала кезекте тұр. Түйткілді мәселені шешу үшін шаһар басшысы Саялы шағын ауданында 2 бөбекжай салынатынын айтты. Аудандағы көлік инфрақұрылымдық негізгі проблемалары келетін болсақ, мұнда маршруттар желілер, жылжымалы құрам, сондай-ақ автобус аялдамаларды жетпейді. Осы шағын аудандарда 15-ші маусымға дейін 3 жаңа маршрут ашылады, 4 маршрут ұзартылады және күшейтіледі. Қала әкімі сондай-ақ жайлы орта қалыптастыру мен аулаларды абаттандыруға да екпін салды. Соңғы 2 жылда бос жатқан 60 учаскеге ойын алаңдары мен спорт кешендері, саябақтар салынған. Мегаполис басшысы бюджетке қатысу жобасының биыл да жалғасатынын айтып, көпшілікті қуантты. Биыл 31 қаңтар күні әкім қызметіне жаңадан кіріскен Ерболат Досаевтың ең алғашқы жұмыс сапары осы Алатау ауданынан басталған еді. Аудан жұрты ол кезде емхана керектігін айтқан. Қазір аймақта 8 медициналық мекеме жұмыс істеп тұр. Онда 250 мыңға жуық тұрғын тіркелген. Жыл санап халық санының өсуіне байланысты емханаларға түсетін жүктеменің де артатыны сөзсіз. Сол себепті қала әкімі өз баяндамасында алдағы жылы Алғабас шағын ауданында жаңадан медициналық санитарлық көмек көрсету орталығы салынатынын айтты. Заманауи бағытта бой көтеретін медициналық мекеме бір мезетте 19 мың тұрғынға дейін қызмет көрсете алады. Халық үшін әлеуметтік қолдау әркез маңызды деп өз баяндамасын аяқтаған Ерболат Досаев бүгінгі кездесуде талқыланған әрбір сұрақ жауапсыз қалмайды, деді. Лағат Арғын, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.